Украинаның жоғарғы радасында шұғыл эвакуация жарияланды. Депутаттар мен қызметкерлер парламент ғимаратынан шығып жатыр. Бұл жайлы халықтық депутат Владимир Литвин хабарлайды. Ереуішлер легімен шабуылдап, Октябрь сарайын басып алған. Олар бүркіт жасағының қызметкерлеріне оқ атып жатыр. Елдің ішкі істер министрлігінің мәлімдеуінше 28 милиция қызметкері жарақат алған. Ал жергілікті ақпарат көздері Киевтегі құрбандардың 35 адамға дейін жеткенін хабарлайды. Сонымен қатар 400-ден астам адам медициналық көмекке жүгінген.